Конституцияға өзгерістердің енгізілуі жаңа Қазақстанның тарихындағы елеулі оқиға. Бұл әділетті Қазақстанды құрудың алғы шарты. Сондай халыққа тең мүмкіндік жасаудың жолы деді ұлттық арнаның жаңа Қазақстан бағдарламасында сауалдарға жауап берген Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Ата заңға жердің иесі халық деген норманың енгізілуі бұл тарихи, рухани және идеологиялық маңызды оқиға деді Сенат төрағасы. Табиғи ресурстардың иесі халық, халыққа тиесілі деген сөз, бұл осы табиғи ресурстардың игілігін халық көру керек дегенді де анықтайды. Ол қалай болады, қандай формада болады, игілігін қалай халық көреді. Бұл енді ары қарай ақылдасатын, талқылайтын мәселе.